Теміржолдың бойында ұрлықты кәсіп еткен баугеспелер қолға түсті. Жамбыл облысының 20 жастағы екі тұрғыны поезд тоқтаған кезде жолаушылардың сөмкесіне қол салып жүрген. Бұл жолы дәл солай Қызылорда Семей бағыты бойынша жолға шыққан 42 жастағы ер адамның 1 миллион теңгеде ақшасын алып кеткен болатын. Ұрылардың ізіне түскен көлік полицейлері оларды көп ұзатпай ұстады. Қазір осы дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды.